Бүгін Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні. Осы мерекеге орай Ақордада дәстүр бойынша президент штандарты көтерілді. Адам! Бас! Айта кетейік, еліміздегі мерекелік шаралар осы бір салтанатты рәсімнен басталады. Бүгінде сымдай тартылған сарбаздар сап түзеді. Әдеттегідей мемлекеттік әнұранымыз шырқалды. Айтпақшы, мемлекет басшысының байрағы елімізде тұңғыш рет 1995 жылы қолданыла бастады. Ол мемлекеттің жоғары лауазымды тұлғасының ресми айырым белгісі. Президент байрағы елбасының резиденциясында тұрады және оның көліктерінде болады.